Алматыда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрі елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де танымал дирижерлер мен классикалық музыка кешін өткізді. Я атап айтсақ, мемлекеттік үрмелі аспаптар оркестрінің бас дирижері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қанат Ахметов, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық оркестрінің бас дирижері, дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Абылай Тілепберген және Абай атындағы опера және балет театрының бас дирижері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ерболат Ахмедияровтар өнер көрсетті. Кеште классикалық музыкалар Қазақ ұлттық аспаптар оркестріне түсіріліп орындалды. Бұл шығармалар мен үшін өте жақын, әрине енді симфониялық оркестрінің үні бөлек, Қазақ ұлттық аспаптар оркестрінің үні бөлек. Олар енді осы Қазақ оркестріне бейімделіп жасалған, түсірілген, аударылып жазылған. Оркестрдің қызметкерлері, артистері өте талантты музыканттар, бүкіл алыс жақын шетел мемлекеттерінің барлығын аралап шыққан. Ал енді ол жерлерде Құрманғазы оркестрінің халық аспаптар музыкасында, аспаптарында классикалық шығармаларды ойнау ол өте ерекше. Оның өзінің үндестігі бар. Фольклорлық музыка мен аспаптарменен классикалық шығармалар ойнау оның өзінің ерекшеліктері бар.